Өзбекстанда қазақ мектебін бітірген жастардың жоғары оқуын орнына түсуге мүмкіндігі жоғары. Былтырдан бастап осындай мүмкіндіктер мемлекеттік емтихан тапсырып, қазақ тілінде осындай мүмкіндіктер туған. Арнайы жеңілдіктер де қарастырылған. Тақырыпты Өзбекстандағы тілшіміз Рауан Мыңбаев тарқатады. Қазақтың қара домбырасымен күмбірлете күй төгіп отырған бұл өрендер мектеп қабырғасында білім алып жүр. Қанаттары қатая қоймаған, бірақ түп тамырын біледі. Болмысынан домбыра шертіп үйренгендіктен ұлттық аспапты ерекше құрметтейді. 4 жылдан бері оқимын. Мен осы мектепке домбыра үйрену үшін келдім. Менің ағайым Абай ағай. Ұлы ақын Абайдың әдебиетінен де қандастары алыстаған жоқ. Екі ұлттың арасындағы берік байланыс, рухани достықтың арқасында Өзбекстанда 361 қазақ мектебі жұмыс істейді. Мәдениет ошақтарында үйірмелер ашылған. Мен оқушы кезімде бардым. Оқушы кезімде содан бері жалғастырып келудемін ұстаздарым. Ол кезде мен де балдаурынде шығып өнер көрсеткенмін, қазір өзім ұстазмын. Алайда мемлекет егемендік алып, дербестік орнағаннан кейін Өзбекстандағы қазақ жастарының жоғары білім алу мүмкіндігі азайды. 90-шы жылдарда бұл елде ана тілімізде оқытатын 500-ден астам мектеп болса, осы күні 4-тен бірі жабылып қалды. Университеттер қазақ мектебін бітірген балалардан емтиханды тек мемлекеттік тілде қабылдаған. Ал 2017-ші жылы биліктің ауысуымен жағдай өзгерді. Емтиханды қазақ тілінде тапсыруға жол ашылды. Өзбекстан Республикасында қазақ тілінде тест тапсырып оқуға жоғарғы оқу орны қазақ тілінде ашып бергені бізге үлкен мүмкіншілік берді. Өткен жылдары 15% кіретін болса оқуға жоқ, әзір 23%-ке шықты. Енді биыл Құда қаласа менің ойым 30%-ке балдарымыз жоғарғы оқу орнына кірсін деп. Түсет. Жалпы Өзбекстанда жоғары оқу орнына түсу мүмкіндігі кеңес үкіметі кезінен өзгермеген. Талапкерлер кешенді емтихан тапсырмайды. Бір ғана оқу орнын таңдап, сол жердің сынағынан өтуге тиіс. Бертін келе мұндай жүйе жеңілдетіле бастады. Көптеген жастарға деген мүмкіндіктер беріліп жатыр. Және де соның бірін айтатын болсам, 68 ұпайлық оқуға түсу жеңілдігі. Және сол жеңілдіктен пайдалана отырып, мен бүгін студент болу бақытына бұйырды. Бізде қазақ тілі және әдебиеті тәлім бағыты, яғни өзі бір факультет. Онда біз өзіміздің тәліміміз, жаңа бағытымыз бойынша білім аламыз. Біз 5 балл жинап, Науай мемлекеттік педагогика институты қазақ тілі әдебиет бағытына оқуға түстім. Бүгінгі таңда осы бағыттың талапкерімін. Өрісінде төрт тілігі аралас, қойы жатыр, бір-біріне қоралас. Бабам салған баяғыз өшпейді, татып болсаң, ешбір дұшпан жоламас деп, жақсылығып Шалқарағамыз айтып өткендей, егемеде өмір сүріп тәлім тәрбие алып жатырмыз. Қазақстандық жоғары білім беру жүйесі Орталық Азияда озық саналады. 2017 жылдан бері Қазақстан 50 мыңнан астам өзбекстандыққа жоғары білім берді. Соның аясында отанға оралған қандастар да жетерлік. Рауан Мыңбаев, Санжар Шатөлегенов, Хабар 24, Өзбекстаннан.